Түркия полициясы Стамбулдағы түнгі клубта болған ланкестік әрекетке байланысты 12 күдіктіні қамау қалды. Қазір шабуыл жасаған қаскөйден өзін құрықтау операциясы жүріп жатыр. Осы елдің вице-премьері Нуман Куртулмуш басты күдіктінің саусақтың баларымен сипаттамасы полицейлердің қолында бар екен мәлімдеді. Оқ жаудырған қаскөнемнің жеке басы жақын арада анықталмақ. Естеріңізге сала кетейік, ланкестік әрекет жаңа жылға қараған түні клубта жасалды. Аяз атаның киімін киіп алған содыр ғимарат ішінде оғатып 39 адамның өмірін қиған. Тағы 69-ы жараланды. Құрбандар арасында 25 шетелдік бар.